Асқа ана иттің баласын қайдан тапсам болады екен енді, а? Ойбай, таксиім келді ме екен менің? Мә, албас. Платный ожидание басталып кетті оны. Қой, кеттім, барайын. Ема, жаман таяқ жеп қалдық қой. Алар мен түйіп отыр ғой. Жартылып жатырмын ғой, алдында бір анекдот естимін ғой, сол есіме түсіп кетеді ғой. Е, мен де родной білесің бе? Жатырмын ғой, ай, өтірік ә деп. Өтірік істеп жатырмын, батқан жоқ ударлар. Батпайды. Мынандай балдар ғой. Мына қарынға батпайды қосым. Мен бірақ алар бар ғой, мен ойладым төртеуін төрт шапалаққа құлатамын Е, деп. родной, кешеден бері бір жерде айналып жүрген жоқпыз да. Дұрыс қой, Астана мынандай болса, тек ортасына бюджет бөлінген ғой бір жерге да. Мынаның жан жағы бар ғой, ай, дала, шолпан, мынаның айналасы бар ғой. Тек Астананы осы жерге салған болды, айналасына дым салмады. Былай шықсаң Қостанай, былай шықсаң Қарағанды, былай Көкшетау ғой. Е, мен қатып қалдым, жүр бір кафеге кірейік бұйырса. Жуынып алайық, сосын шығып кетейік, дальше көреміз, кеттік. Жаман таяқ жедік бірақ та, ё-моё. Ал, бісміллә. Ай, такси келді. Саламатсыз ба? Такси, спасибо. Әбдімәлік? Бағия? Әйес? Қалай самосибо істейсің? Үйде аға отырсың. Алға дейсің ба? Аға түсіп аға отыр давай. Шик деді аға. Үйде атып отырмыз. Өте аға күшті бас видео. Е, Әбдімәлік, не істеп жүрсің сен? Е, мен осы жақтамын ғой бізде. Бір жерде міне не істедім да, тобығымды ауыртып алдым да, сол осы жаққа келіп емдеп жатырмын. Мә, күшті машина алып алыпсың, молодец. Иә, әңгіме жоқ. Сен өзің не істеушің? Қой, айтуға ұялып отырмын құрсын мен. Өйтіп қысыма түйген қысыма. Не болды? Жаңа мен жынды баламды іздеп келдім, осы Астанаға қашып кетті деген сен. Жынды балаңды іздеп жүрсің ба? Иә, соны іздеу керек болып тұр. Табуға көмектес сен маған. Жоқ, хатыға алайық. Хатыға? Хатыға алайық деп оған. Хат не істейсің? Не істейміз бірақ оған? Хат не істейміз? Онда жүр кетейік, ар жаққа отырайық. Арт жаққа отырайық? Ар жақта не істейміз? Ол жақта не істейміз тағы? Не істейміз? Иә. Онда іздеп көрейік, кеттік онда. Жүріп іздейік. Жүр, іздеп көрейік онда. Жүріп іздейік. Жүреміз иә, Жүріп іздейміз. Онда жүріп іздейік. Ой, рахмет. Кеттік. Болды, нормально жуынып. Қайда кетеміз, родной? Бастық жүр. Е, тамақ ішіп алайық та бірінші. Ақша жоқ менде. Е, заказ беріп қойдым өзім. Сенде ақша бар ма не? Ретке алдым ғой, ретке. Сенде рет жоқ қой, Құмаш. Сен реттің алдың ғой, ақша бар ғой, айтпайсың бе? Жеп алайық онда, жүр заказ. Е, жеп алдым өзім, нормально, тойдым. Ема, сен потолок шустрый емессің ба сен? Жалпы бар ғой, осындай семіз балдар қарны аш болса, басы қатты жасап кетеді бар ғой. Сен тамақ ішпеші. Сен тамақ ішсең, тамағың буынға түседі, ұйықтайсың, семіресің да. Ал постоянно аш жүрсең, басың жасайды, зато арықтайсың бар ғой. Кім төлейді енді ол ретті? Бірдеңе қыламыз ана, жеш кеттік шықсын. Кеттің онда. Ема, сен натуре шустрыйсың да? Ой, рахмет енді, Әбдімәлік. Сен тапқаным қандай жақсы болды бар ғой. Мен қандай жақсы Иә, болсын? енді мына баламды іздейтін басқа адам көмектесіп жатқан жоқ ешкім маған. Мен Сол полный көмектесемін, бағия қысыма. Полный рахмет. Мен қазір Астанада саған Тауып алу керек еді, главный баламды. Тауып аламын қазір бар ғой, мына жерде. Мына жерден тауып аламын қазір сен бар Кім, ғой. Әбдімәлік? Біз адам іздеп жүрік қой. Адам іздеп жүрсің ба? Иә, мынандайдың астында ол болмайды ғой, Нұртай дейтін болмайды ғой. Бұдырық, бұдырық деймін ғой. Жүрші ана жерге отырып бірдеме. Иә, отырып сөйлесейікші. Жүрші кеш қысамайсың ба ғой? Әбдімәлік, енді мына келген себебім ана жынды балам адам қағып кетіп отыр. Сотталуға чуть қалды. Мен оны іздеп тауып, ақшасын беріп құтылып отырмын. Енді балам табылмай отырмын ғой мен. Дым сүт жоқпын ба ғой? Қойшы, саған не айтып отырмын мен? Жоқ, баға оны қояйыншы. Мен саған бір жақсы сыйлығым бар. Сыйлығым? Иә, сыйлық алып келдім Ал, саған. қайсы? Міне саған подаркам. Мороженое ма? Мороженое ба? Иә, мороженое. Ыстық күнде ыссы су берейін тұрсың ғой сен маған. Мынау мороженое не істеймін қақаған қыста? Одан да бір тамақ алып беру дейтін жоқ па? Тамақ қандай сүт ба не? Қарным ашып тұр, иә. Болды, сен қымбат жерге апарамын ғой сені. Жүр. Сондай дейсің. Астанадағы ең қымбат жер осы жер. Осы жер ма? Жаман қымбат жер. Мә, күшті екен, іші жақсы екен. Осы жақсы пони. Өзің салдың? Пони өзім салдым. Қалай? Бәрін өзім салып шықтым. Мә, қиын болған шығар саған. Жоқ, бір бір жұма деп біттім ғой. Бір жұмада. Бір жұма бітті да мен ғой. Мә, күшті, күшті. Өзің бірдеңе алып жүрші енді. Жоқ, менде тәуетім болмайды. Тәуетің жоқ па? Вообще тәуетім жоқ. Сен Астанада не шаруа сенде? Мына жақта мен өйтіп не істеп отырмын ғой? Хабар күтіп отырмын ғой жоғарыдан. Жоғарыдан? Жоғарыда хабар күтіп иә. Президент па? Жоқ, онда төмен кіші. Министерство? Біраз ше төмен кіші, төмен кіші. Сыртқы істер министрі? Жоқ, сыртқа шықпа, ішке ішке кіші, ішке. Әкімшілік. Иә, кіші, жоғары ше, не ше. Мобилограф емес па? Ой, құсы құдай сақтасын. Кітапхана? Кітапхана ғой, иә, кітапхана ақыры бұл. Охрана ма? Иә, кітапхана. О, охрана любой жерге кіре бермейсің ба сол хабар күтіп не керек ол? Болмайды, кіргізбей ғой, рұқсат ғой бізде. Сол хабар күтіп жүрсің. Иә, біз хабар күтіп. Жақсы болып кетті сен бұйырса. Обид, обид. Қысқасы мен саған бір шаруа айтайын. Не шаруа қысқа? Бұйырса Астанада менімен бірге тұрсайшы. Бірге тұрайық, жаңа возможность та. Возможность? Возможность бұйырса дейтін, бай көпті үй сатып алайық, Ой, бірге жоқ, тұрайық. мен шаруам дейді, жаңа Нұртайды іздеуім керек, табуым керек та, Ақтауға қайтамын деп. Он Сондаймен жеттім, келіп он тұрмын ғой енді жеттім, мен. бәрі енді бұйырса бірге тұрып, мен қысқасы, мен бірге тұруға қалайсың. Е, жоқ, оның жауабы. Жоқ, оның жауабы дейсің ба? Ей, мама, не істеу үшін? Нұртай? Не, Нұртай, не істеу үшін Әй, Астанада? мен сені Астанаға іздеп келіп отқан жоқпын, мынау мынау қаланы аралап жүрмін, сен манадан іздеп жүрмін, таба Сен алмай. мен емес, сен бай іздеп келген адамсың ғой. Е, кім мынау? Ой, жоқ құрсын. Кімсің сен? Ей? Қазақ бала өйтіп не істеймін? Біріншіден, жігіттер, ассалаумағалейкум бәріне. Уағалейкум ассалам. Кім мынау? Әй, Әбдімәлік ағаң ғой, баяғы, не қыл деп тұрсың сен? Екіншіден, бауым, қолымды алсам, әйтпесе ауыл болып тұр Да, маған не, бар ғой. Астана возможность дедің ба? Сен қаншық тачы кішкене бар ғой. Е, не айтып тұрсың Жоқ, сен? жоқ, мен пост айтып жатырмын, не істеп жатқан жоқпын. Е, родной, өткендегі мужик осы ма? Дәл осы, как раз, родной, Жоқ, бауым, сен делай. жоқ, шеш, Как раз бауым, қолын қысып жүреді, родной. Ше, сен шешінбей тұр, саған тиеді, саған сегіз Қалдырып тасташы, не Е, тыңдап Жоқ, тұрсың? тадыма, тадыма, Қалдырып ей, тасташы. қазақ бата қойма ше. Бауым, мен саған бірдеме сұраймын. Сен мысалы ана затты көрдің бе Не ол? өмірде? Қайда, ей? Міне. Бар, бар, ұстап алшы, ол қашты. Ей, жалмауыздың баласы, бері Не келші. істеу үшін, мама, сен? Бастадым, сені іздеп келіп отқан Сен жоқпын. бай іздеп келген адамсың Е, ғой. жоқ қой, алба, жаңа Кэшбэкпен төлеген болып отырсың. Қарным ашқасын танысып Ой, көріп ой, қалдық. Кетші. Не мыжырып тастайсың мынаны? Нормальный фотом шығармайсың ба? Жүр, болды. Самолетқа 2 билет алып қойдым, ауылға қайтамыз, жүр. Қайта бер, қуасың ба? Мен бармаймын мен. Бармайсың ба? Бармаймын. Бармасаң кері бар, түсіндің ба? Бармаймын, өзің кет бар. Жоқ қой, шалбасы. Қалдың ба сонымен? Қалдым, Қалсаң, қал. бармаймын, жолың болсын. Иә, иә, Аллаға шүкір, таптым, иә, Нұртайымды. Иә, бұйырса, ұшайын деп отырмыз қазір, иә. Скат қой, скат. Иә. Қой, қыдырып жетіскен жоқпын құрсын. Тек таптым да ары Ақтауға қарай кетіп тұрық бұйырса. Иә, 11:40-та деді, енді білмеймін, тағы ауыстырып жібермесе. Скаттың бастығы осы жерде жүр ғой, өзі білмейді нешеде ұшатынын. Иә, иә. Басқа аманбыз, бұйырса ертең Алла қалса жетіп қалармыз деп Сәмбердік отырмын. апа. Иә. Сәмбердік, қалайсыздар? Иә, давай онда хабарласамыз, иә. Иә. Сәмбердік апа. Жоқ. Ақтауға кетіп бара жатсыздар ғой да? Иә. А, жолдарыңыз болсын. Бірдеңе беріп жіберіңіз, бір пакет тек. Не бірдеңе? Бір пакет тек. Ой, жоқ құрсын. Сол жерден күтіп алады барлығы. Әй, бәлесінен аулақ, бұл жерде 1000 адам жүр. Ақшасын беремін, апа, ақшасын беремін. Ақшасымен бірге өзіме құрыш, түсіндің ба, бұл жерде. Бәлем, бәрі Ақтауға кетіп жатыр осы жерде. Бар, кетші, бар, ана жаққа қойшы бар. Осында ертең бәле қылып жүрміз. Алло, қалайсыңдар? Ассалаумағалейкум, брат. Уағалейкум Ақтауға баратсың ғой да? Иә. Бірдеңе беріп жіберіңізші тек. Бір пакет тек. Сол жерде күтіп алады адамдар. Күтіп алады өзі. Күтіп алмаса? Күтіп алмаса адрес беремін, соған алып кетесің барып. Ой, мен барып жүрмеймін ғой, қоймашы. Ей, 20 мың беремін. Алып бер, братан. Аманатқа қиянат жасамаймын ғой, 20 мың наличка ма? Наличка. Ақтау 20 мың жасап алғансың ғой. На месте. Иә, Алмагүл, аман есен келдік, жаңа қонып отырмыз сол үйге келіп. Қой құрсын, Тоқаев бола ма ол, бізді көрмейді де, не істемейді, хабарласпайды да ол. Иә. Қар жауыпты ғой Ақтауға, кілемнің бәрін шығарып тастап мәз болып отырық, иә. Үйде зырғанап жүрік. Иә. А. Сөйлесіп жатқан. А? Потом соғамын. Иә, кә, Нұртай, потом соғам деп жатыр. Иә, давай. Не потом соғам? 1000 теңге ше, мама? 1000 теңге? Иә. Е, жоқ болшы, албасты ғана. Сен Астанадан алып келген бүкіл ақшамды құрттым мен. Ақша жоқ, көк тиын. Жейтін нан жоқ, міне көріп отқан жоқсың ба? 1000 теңгесі жоқ, қандай мамасың сен? Е, 1000 теңге болу керек деймін ба, любой мамада. Любой маманың қалтасында болу керек қой ақша, әйтеуір сұраған Жоқ, ал, жоқ, менде жоқ. Иә. Өзің тауып аламын ақшаны. Өзің тапсаң маған бере ғой сосын. Үйде отыр. Жарыс. Ішің пысқан қатынсың ғой тек. Е, албасты, Әркімге жоқ болшы. өсек айтып. Қайтадан соғайын мынаған. Реке, Маханнан тиын сұраймын ғой. А, Ударда қалмапты ғой, ақша жоқ. Жаңа үйде Махан ақша сұраймын ғой, ақша жоқ дейді, прикинь. не істейміз, родной? Қалай? Е, Ақша аманшылық жоқ па, қой, е? Нормально, керек емес, тасташы. Слабый деп жатыр ғой, братан. Нормально, құрсын. Е, ақша неге керек болып жатыр, родной? Жалпы енді өмірде керек қой ақша жалпы да. Ішіп жегенде емес, былай киім алуға, былай да. Ақша. Мәссаған. Ақша демекші, аэропортта айтпақшы, бір брат келді ғой маған. А. Осы передача беріп жіберді, соны апарып берші деді да, 20 мың беремін деді. 20 мың? Соны ал, сауын. Апарып бермейміз адресіне. Ішін қарамайсыз, е. Жоқ, тасташы, аманат қойшы, апарып берейік осыны. Е, ақша жасап аламыз, е. Е, ішін ашайықшы, брат. Ашпашы, тасташы, брат, біреудің аманаты Тек деймін. көрейікші, қызық Қойшы, болып тасташы, жатыр. кетші. Көрдің бе, Астанадан құр қол келген жоқпыз Ақтауға. Қалайсыңдар? Қар алып кел. Қар. Ойнасыншы осы. Жабайланбай. Тұр негізі, Ақтау. Күшті болып тұр, иә. Қалдыр. Басында біреу. Кешегі шаруаны не істедіңдер? Шештіңдер ма? Кешегі шаруаны шештік. Оңай болған жоқ, қатты ойлап тастаған ғой. Не болды, алмашылық па? Шын байлап байлап тастаған ғой, бля, әрең шештік оны. Сәке, Че там? кешкі бір тема бар. Не тема, айтшы. Айдалаға бір қазір бар. Алып кетіп, бауыздап, өлтіріп ұру керек. Төбелес пе тағы? Иә. Ә, бара алмайтын шығармын мен. Неге? Ә, че-то ауырайын деп тұрған сияқтымын. Ә, басталды әне. Сен болмасаң ол тема шешілмей деп тұр. Жүрек жағым тас бар дейді мына жақта, кеше больницаға барып едік. Сол бармайтын сияқтымын. Иә, жалпы бар ғой, екеуміз жалпы қара істеп кеткен жоқ қой екеумізге. Қор болып жүрдік негізі бар ғой. Біз жалпы өйтіп жүрсек, біз дерзкий тамада шығады. Сен музыкантың болсаң бар ғой, екеуміз айырамыз. Қарашы, міне, мына талантты ұл қызы бардың көкте сөнбес жұлдызы бар дейді ғой, апа. Көкте сөнбес жұлдыздарыңыз көбейе берсін, апа, дей ортара ортаға жастарды шақырамыз, кәнекей. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Саматсың ба, братан? Иә, иә. Мына Астанадан беріп жіберді аэропорттан сізге. А, кір, кір, кел, 33 кел. Опа, рэкеттер сияқты ғой, жайлап. Кел, кел, отыр, отыр, кел. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалям. Бокске қатысқан мына Доспан баяғыда. Боксер, да? Отыр, садись. А, очкидегі бар ғой. Қатты рэкет сияқты, бетіне лейкопластырь жабыстырып алды. Қасындағысы бар ғой, чорттау сияқты кішкене. Тек тілге жатып алған біреу сияқты, чорт сияқты ғой. Жігіттер, естіп отырық қой жалпы. Мына лейкопластырь ол зат емес, ол просто менде безеу бар еді, сол жарылып, қанап, мына кішкене қан болғасын жабыстырып тастап едік қой. Жалпы қатты жүретін өзім осы қалада кішкене дизель жүрген. Че там? Братан, мынаны сізге беріп жібереді аэропорттан апарып бер деп. 20 000 болады осы. Ну что поделаешь, все мы когда-нибудь туда уйдем. Жизнь коротка, и не каждому дано быть счастливым. Пушкин ба? Жоқ, рэкетердің, рэкетердегі ғой баяғы, соны жаттап алып, әлі жартысы бар, жаттай алмай жатырмын, қарап отыр едім. Иә, иә, брат. Келгендерге өйстіп айтамын да бәріне. 20 000 болды, братан. Мынаны беріп жібере қойшы ақшасын. Боқтауға бола ма? Сайтан алғыр, жартысы қайда мынаның? Жартысы. Жартысы несі, братан? Осы ғой берген. Е, алсаң берсейші аны, ей. Жартысы, оны ашқан жоқпын мен, братан, ана. Е, братан, е,